7 қыркүйек күні Шымкенттің полицейлері Қазақстан бойынша алғаш рет тұрғындармен Skype арқылы байланысқа шыққаны белгілі. Қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысы Данияр Мейірхан мұндай байланыс әр апта сайын өтіп тұрады деп уәде берген болатын. Енді көрермендер бұл байланысты күтпей, полицейлерге шағымдарын жіберуде. Солардың бірі ретінде шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне келіп түсіп жатқан видеоларды айтуға болады. Мысалы, Роман есімді азамат 8 қыркүйек күні түсірген видеосын жіберген. Оның айтуынша, Сайрам жақтан Шымкентке келе жатады. Күндізі сағат 1:30 шамасында Бакалейторп маңында полицейлердің көлігін байқапты. Қала тұрғыны тәртіп сақшыларының көлігі қатты жылдамдықпен қозғалды дейді. Осы күні тағы бір видео келіп түсті. Бұл көрермен тәртіп сақшысының қауіпсіздік белбеуін тағын бағанын айтады. Оқиға 90 көшесінің бойында болған. Ақ түсті ВАЗ-21-04 көлігінің рөлінде полиция киімін киген жігіт отыр. Оның қауіпсіздік белбеуін тағын бағанын көруге болады. Видео түсіріліп жатқан кезде көлік алға қарай қозғалып кеткен. Оңтүстіктің полицейлері есірткі өсімдіктерін өсірумен айналысатын түркістандық екі тұрғынды ұстады. 6 қыркүйек күні Көкнар 2016 іс-шарасы барысында қаланың 76 және 40 жастағы екі тұрғыны ұсталған. Олардың үйіне тексеру кезінде тәртіп сақшылары аулада өсіп тұрған 5 түп қарасора өсімдігін және кереуетке жайылған есірткі заттарын анықтап, тәркілеп алды. Сот криминалистикалық сараптаманың қорытындысы бойынша табылған заттардың жалпы салмағы 135 грамм қураған әрі кептірілген, 20 грамм кептірілмеген марихуана екені анықталған. Қазір осы факт бойынша қылмыстық кодекстің 300-ші бабымен іс қозғалып, күдіктілер ешқайда кетпеу туралы қолхатпен жіберілген. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Шымкентте назар аударыңыз, балалар жедел іс-шарасы өтті. Оның барысында жергілікті полиция қызметінің мамандары нөмірі 55-ші орта мектепте 1-ші сынып жаяу жүргіншілеріне арналған акция өткізді. Полицейлер балаларға оқу жылы барысында аса маңызды және қажет болатын жол белгілерін таныстырды. Оқытылған теориялық білімнен соң тәртіп сақшылары балғындарды практика жүзінде көрсету үшін жол қиылысына алып барды. Сонымен Шымкенттегі жаяу жүргіншілер қатарына 500-ден аса оқушы қосылды дейді тәртіп сақшылары. Осы күні оқушыларға «Жолдас көмекке асығуда» мультфильмі көрсетіліп, әрбір жаяу жүргінші балақайға естеліктер мен фильм дискілері таратылды. Айта кетейік, оңтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері балалардың қатысуымен 246 жол көлік оқиғасы тіркелсе, соның ішінде 22 бала мерт болып, 241-і жарақат алған. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.